Өткен бөлімдерде Джонни Джуниорды өлтіріп тастағаннан кейін оның әкесі Маркус Джонниді өлтірем деп шықты. Бұны естіген Сиджей сразу Джонни мен Джекке бәрін айтып беруге асыға тырысты. Бірақтан да Джонни мен Джекке асыға отырып, Сиджей жол апатына түсті. Джонни мен Джектің артынан синдикат өзінің агентін жіберген болатын, бірақтан да Джек оны көріп қойды. Сөйтіп екеуі бір мезетте жоқ болып кетті. Агент саспай олардың арттарынан сразу қуалай бастады. Артынан аңдып келе жатқан кезде Джонни мен Джек синдикат агентін ұстап алып, оған допрос жасап телефонын тартып алған болатын. Бірақтан да телефонның ішінде Касойдың видеосы болды. Олар Касойды ұстап алып, Джонни мен Джекті қалаға қарай тартпақшы болған болатын. Бірақтан да Касой оларға қалаға келмесін деді. Дегенімен Джонни Касойды тыңдамай, Касойды құтқару үшін қалаға барған болатын. Ал ары қарай не болғанын осы роликта көресіздер. Джиги, бұл роликтің демеушісі бір ХБ. Егер де ақшаларың Free Fire-ға немесе ойын сатып алуға жетпей жатса, смело комментариядағы ссылканы басып, бір кнопкамен регистрацияны жасап, 50,000 теңге бонусты алып кетсең болады. Ерінбейміз, регистрация жасап, 50,000 теңге алып кетеміз. Ол сұмырай дүние ол жақтарда болу керек пример. Егер бұл жақтарда болмаса, Касойды бүкір қаладан іздейтін боламыз, Джек. Бірақ ол жерлерде болу керек ол дүние. Анау тұрған үй емес па, охраняйым? Дәл өзі, солар ғой, по-любому сол болу керек. Жүр бір айналып қайтайықшы ол үйді. Анау екі адам тұр, Футура входтың алдында. Иә, байқадым мен де. Жаңа крышада бір 3-4 адамдай тұрғандай болған едім. Үйлердің жәніне барып көлікті қоқ қойық. Жая үйдің бәрін аралап, қанша охранник бар екен санап алайық. Абай бол, Джонни. Тура үйінің алдына қойып атсың, бізді байқап қамасын. Іште кетпейді тура, мына көстің ар жағына қоямыз көрінбейтіндей көлік. Кеттік болды. Давай. Так, примерно, екі адам входтың алдында тұр. Так. Кіру жақта екі адам тұр. Қолдарында қарулары бар екен. Абай болайық, Джонни, мыналар бізді байқап қалмасын. Так, тағы да кім бар екен, көріп өтейін. Бассейн жақта тағы да екі адам тұр. Біреуі ар жақ бетіне қарап тұр, біреуі бергі бетіне қарап тұр. Бергі бетіне мен 6 адам санадым, сен қанша адам санадың? Менде де сол 6 адам шықты, дұрыс санадың. Бұлар екеумізге шілі көп болып тұр ғой, сондықтан бәрін тыныштықпен жасау керек секілді. Сол ғой, йо-майо, екеуміз бәрін ала алмайтын секілдіміз, сол себепті бәрін тыныштықпен жасайық шынымен де. Снайперді алдың ғой? Снайпер бәріме де дайын тұр, глушитель де бәрі де дайын тұр. Ондай болса тағы да давай, аулан бәрін тағы бір айналып шайық та көрейік. Арғы бетін қарамадық қой, сол арғы бетін қарап тастайық кеп.
Джек көрді мәні, қасым неқті отыр екен ғой, еумай қолын көтіргізіп, автомат таға отқан қарасай бұл ешектер. Айрам қазір қасойды босату керек болмайды, срочно, срочно, Джек, кеттік бол, бір бос жер табайық. Бар бір бейікте жер табайық, бірінші төбесіне кіршедағы адамдарды өлтіру керек бізге. Ал өлуге дайындалыңдар ешектер, қасой үшін қазір бәрің дайырам. Спокойно тұрыстарын қарасай. Джонни, атқан кезде тура бастарыны дәлдеп ат. Уайымдама, мен меткий стрелок мұғы, сол себепті тура бастарын атамын. Так, бір адамды көрдім. Жоғар жақтан тағы да бір адам, екінші, үшінші, нәқті бағана тағы төртінші адам тұрған болатын, нәқтің көрінбей тұрмаған. Так, бірінші мұны астындағысын алам. Так, бір, екі, о, кетті. Біреу кетті. Давай, красавчик, тағы да қалған шеуін алу керегенде. Так, мұнан алық, екінші қырт. Опа, кетті. Так, үшінші. И, давай. Опа, тиді. Так, красавчик, төртіншісі. Төртінші жеті көрінбей тұрмаған, қайда кетті? Так, давай, көрін. Опа, Денис шықты. И... О, көрін. Опа, на! Тиді. Фрот жақтағы екеуін қазір алып тастайым. Екеуін брохпен алам. Так, опа, тура түсті. О! Жақ, арай бір штурмовик қарап тұр, соны бірінші өлтірем. Так. Йопа, тиді, өлді. Так, екіншісі қарап тұр. Нормаль, екінші байқамай қалды. Так, мына жақтан екі адамды көріп тұрмын. Қайсысын бірінші өлтірсем болады? Арғысын өлтір, Джонни, себебі бері қарап тұр ғой, қазман өлтірсін көріп қояды. Жарайды. Опа, бір. Опа, екі. Байқамай қалды, нормаль. Қасой, бұл мен. Джонни, қалайсың, нормальны ма бәрі, аман есенсің байтеуір? О, Джонни! Ой, рахмет, братан көп. Оқа шық, бәрі дұрыс, Қасой. Іште тағы да адамдар бар меді, зданияның или болмасы бәрі сыртында меді? Бәрі сыртында еді негізінде? О, базар жоқ, так, біз почти бәрін өліп тастаптық қой. Үш адам тірі болып тұр қап жерде. Сен жоска рисковать еткен сияқтысың ғой, мен саған қалаға келме деп айтып едім ғой. Мен мына жақта досымды ұстап алып қинап жатқан кезде мен қалай келмеймін, Қасой, сен де бір қызықсың. Иә, дегенмен дұрыс айтасың, рахмет құтқарғаныңа, Джонни. Так, түсінікті, еді бастаған ісімізді аяқтайық. Так, жігіттер, мына жақта ана сүмелек жатыр, сол сүмелекті қалай қинаймыз? Несін қинаймыз оны? Ол Қасойды қинады ғой, неге біз оны қинамаймыз? Қинаймыз әбден, қазір жоска болады. Менің ойымша оған жай ғана бір пуля басына жіберу керек болды. Бір пуля оған аздау болатын сияқты, әбден қинайық. Джонни, соны маған берші, мен өзім сөйлесіп тастайын. Не деп сөйлеспекшісің сен мен, түсінбедім. Бізге Маркус табу керек емес па? Сол Маркусқа қарай жолды ашпаймыз ба өзімізге? Так, оның да бар, иә, дұрыс айтады, Қасой дұрыс айтады. Әкел пистолетіңнен, өзім барам. Сәлем, Майк, қалайсың? Чего там үндемей отырсың ғой? Мен ұстап алған кезде аузың жабылмап еді. В общем, әңгіменің қысқасы былай. Сен бізді Маркус қалып барасың. Жоқ деген жауап қабылданбайтынын айтып қояйын. Сендер ештеңе түсінбеген сияқтысыңдар ғой әлі, ә? Ақмақ екесіңдер. Менің охранниктерім бәрін өлтіріп тастапсыңдар, бірақ дегенмен ақмақ екесіңдер. Мен Маркусқа жұмыс істемеймін, ақмақтар. Мен синдикатқа жұмыс істеймін. В общем, қысқасын айтқанда, сен бізге ештеңе айтқың келмей тұр ғой, ә? Маркустың қайда екенін. Өлгің келмесе, айтасың ғой дегенмен, все равно. Сендер в натуре ештеңе түсінбей отырған сияқтысыңдар ғой. Маркус маған ешкім емес. Мен синдикатқа жұмыс істеймін.
Керек десең, Маркусты өзің өлтіріп тастауға дайынмын. Соғын түсінбе өтсіндір қосындар. Сені өлтірмеуге қазір бір себеп айтсаң дұрыс болар еді. Өйткені мұнақта үш адам тұр, шеуде сені қазір ат тастауға дайын тұр. Соны түсінбей тұрған сияқтысың сен. А, бауырым, ойыңдағы білетін заттардың бәрін қазір жайып сал. Себебі сенің өмір сүруге қазір қақың азақ. Джонни, мен вообще түсінбедім, бұл мен неғып әңгімелесі отқанымызшы? Айырып тастайық та ішін, басына бір оқ, бір пуля ішін болса мен дың болады ішін. Отвечаю, братан. Не өт, Маркусты өзіміз ақ іздеп табамыз оны. Оны іздеп табудан еш қиындық таппаймыз ғой, білесің ғой өзің, бауырым. Айшин, мынаның бізге вообще дым қажет жоқ қой, мына бесполезный адам ғой. Сендер әлі шынымен де ештеңке түсінбей отыр екенсіңдер ғой. Мен сендерге миллион рет айттым ғой, мен синдикатқа жұмыс істеймін деп. Синдикаттың адамын өлтіретін болсаң, өзің де, достарың да, туыстарың да құрайтын болады. Соны біліп қойыңдар. Так что ататын кезде ойланып атыңдар, достар. Мен сендерге айтып қойдым ең бастысы. Сен етіп бізді қорқытпай қой, бауырым. Синдикатыңнан қорқып атқан ешкім жоқ. Синдикатын кесе күтіп аламыз, үшеуміз ақ әшін синдикаттан тасталқан шығарып тастаймыз, соны біліп қой. База-база, прием, бұл сұңқар. Майкты үш әбек қоршап тұр, мен оларды көріп тұрмын. Олар нараларында не боп жатыр? Дауыстар естіле ма? Жоқ, дауыстар естілмейді. Прицелға алып дайын тұр. Приказ бергенде ататын адамды атасың. Атын атаймыз, түсінікті ма? Түсінікті, база. Так, кімге атады екенмін? Алма кетті домалап. Көше бойын жағалап, кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Мінекей достым, осылайша біздің ролик бітті. Енді менде сұрақ, достар, келесі бөлімде не болады деген. Обязательно өз ойын комментарияға жазып өт, достым. Себебі мына синдикат деген өте қауіпті бір организациялардың бірі болып шықты, достар. Және де көріп отырсыңдар ғой, барлық әр Джонилардың әр движениясына контроль жасап отыр бұларшы. Жалпы жанағы енді қазір Джонни, Касой, Джек үшеуі бір өте бір қиын жағдайға түсті, себебі оларды снайпер аңдып тұр қазір. Олар Майк ұстап алды ғой, Майкқа допрос жасап жатқан жерінен оларды қазір снайпер аңдып тұр. Сол себепті өте бір қауіпті бір жағдайда тұр олар, достар. Енді келесі серияда не болады деп ойлайсың, бауырым? Келесі серияда өте қызық болатын сияқты. Давайте келесі серияны күтейік. Егер келесі ролик тез шықсын десең, бауырым, давай осы роликке 20,000 лайк ұрып тастайық. Неге 20,000 дейсің, бауырым? Себебі өткен роликте сендер бір күнде маған 10,000 лайк тастап тастадыңдар. Қалай 10,000 лайк бір күнде? Йома, менде каналда ондай вообще болмаған ғой. Йо. А так от души сендерге, жігіттер, от души, душевно, душу. Я. Сол себепті мен сендерге планканы сәл көтеріп отырмын. 20,000 лайк. Давайте, 20,000 лайк ұрып тастасаңдар, келесі бөлім шығады. Себебі мен үлгермей қалдым да, мен даже, йома, бір күнде 10,000 лайк ұрып тастасаңдар, мен сол күні комментарийді ашып, сол күні түсіруге кірістім, достар. Я, сол себепті давайте, жігіттер, егер 20,000 лайк бір күнде ұрып тастасаңдар, мен осы күні түсіремді, келесі күн шығаратын боламын, достар. Так что давайте, 20,000 лайк жеге. Бәрі сіздердің қолдарыңызда. Келесі бөлім шығуы. Және де, достар, арнаға тіркелуді ұмытпаймыз, достар. Біздің цель енді 200 мың, саған айттым ғой, родной. Сол себепті, родной, давай подписка лақтырып таста арнаға. Саған қиын емес, маған приятно дейді ғой. Әшін бір кнопканы баса салу саған қиын емес, родной, мен білем. Сол себепті осы ролик өшерін тоқтатта, смело подписаться деген кнопканы бас, қызыл кнопканы сұрғып таста, родной, давай, сен қолынан келеді, мен саған сенемін. Сол, достар, 20,000 лайк, келесі видео Джонниді атты ма, атпады ма, сол да сұрақ. Снайпер Джонниді атты ма, атпады ма, сол да сұрақ. Сол себепті келесі бөлімде сіз көргілеріңіз десе, смело осы видеоға лайк, смело комментарий. Достар, келесі видеода көрсеміз енді. Сау-саламатты болыңдар, сіздермен бірге болған Джонни оқиғасы және де Эдди Форбс. Давайте!